Құрметті ұстазымыз Самал Төлеухановна және Назарбаев зияткерлік мектебінің қадірлі ұжымы. Сіздерге 12-ші Д сыныбы ата-аналарының атынан осынау жауапкершілігі мол кәсіпті абыроймен атқарып жүргендеріңізге сансыз алғыс білдіреміз. Балаларымыздың сіздердей ұстаздардан білім алғанын мақтан етеміз. Бүгінгі күнге дейін балаларымызды сабырлы мінезбен, салиқалы салмақты ақылмен тәрбиеледіңіз. Білім беріп қана қоймай, үлкен болашақ өмірден орындарын адаспай табу үшін ақыл кеңестеріңізді аямадыңыз. Осы алтын ұя мектептен алған білімі бүкіл өмірлеріне азық болады. Сондықтан барлығымыз алдарыңызда әрқашан қарыздармыз. Сіздерге шығармашылық жұмысыңыздың жемісін көруге, шәкірттеріңіз Қазақстан Республикасының тарихын қалыптастыратын мықты тұлға болып шығуларына тілектеспіз. Отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық, бейбіт ғұмыр тілейміз. Құрметті мектеп ұжымының ер азаматтары, сіздерді 7 мамыр Отан қорғаушылар мерекесімен 12-ші Д сынып ата-аналары атынан шын жүректен құттықтаймын. Отанға адал, отбасыларыңызға мейірімді, нәзік жандылардың қорғаны, тірегі болып жүре беріңіздер. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Ұлтаны болмай ұлтымның ұсақталмауға ұмтылдым. Құлы болмаған құлқынның, пейілі қымбат жұртымның, мен қазақтың ұлымын. Шуағын төккен қаламның шұғыласынан шаралдым. Миллиондарға сатылмас мейірі қымбат анамның, мен қазақтың ұлымын. Елімде туған ер қымбат, атадан қалған жер қымбат, әлемнің қисаң барлығын бәрібір туған жер қымбат. Елімде туған ер қымбат, атадан қалған жер қымбат, әлемнің қисаң барлығын бәрібір туған жер қымбат. Мен қазақтың ұлымын, мен қазақтың ұлымын. Жұлдызын жисаң ғаламның, жұпары қымбат даламның, найза боп өзім кетермін намысы үшін бабамның. Мен қазақтың ұлымын. Құндылығымның нәрімен, ауылым қымбат жанымен, байлығын тоса басқалар, бауырым қымбат бәрінен. Мен қазақтың ұлымын. Елімде туған ер қымбат, атадан қалған жер қымбат, әлемнің қисаң барлығын бәрібір туған жер қымбат. Елімде туған ер қымбат, атадан қалған жер қымбат, әлемнің қисаң барлығын бәрібір туған жер қымбат. Мен қазақтың ұлымын, мен қазақтың ұлымын. Ер қымбат, атадан қалған жер қымбат, әлемнің қисаң барлығын бәрібір туған жер қымбат. Елім деп туған ер қымбат, атадан қалған